Сәлем достар, сіздермен Let's Cook KZ арнасы бүгін өте оңай дайындалатын ерекше және өте жұмсақ үлпілдеп тұратын пирог пісіреміз. Видео қызық болса, оны соңына дейін қарап, менімен бірге дайындаңыздар. Бұл пирог үшін бізге 3 орташа жұмыртқа керек. Ең алдымен жұмыртқаның ақ уызы мен сары уызын ажыратып аламыз. Жұмыртқа міндетті түрде бөлме температурасында болуы шарт. Енді ақ уызына шым-шым тұз қосып, миксермен әппақ үлпілдек масса болғанға дейін араластыруымыз керек. Мен шамамен 2 минуттай миксердің ең төменгі жылдамдығында араластырдым. Одан кейін 80 грамм қантты аз-аздан қоса отырып араластыруды жалғастырамыз. Пирогқа әдемі иіс беру үшін мен ванилин қосамын. Бұл міндетті емес. Сонымен қатар сары уызды қосып, бір кеткі болғанша араластырамыз. Келесі кезекте 3 ас қасық сұйық майдан құйып, тағы бір араластырып аламыз. Соңында алдын ала еленген ұнға жарты шай қасық қопсытқыш салып, екеуін араластырып алғаннан кейін осы ұнды сұйық массаға 2-ге бөліп қосамыз. Және мінеки осылайша силикон лопаткамен астынан үстіне қарай ұн толық сіңіп кеткенге дейін араластыруды жалғастырамыз. Бірақ тым ұзақ араластырудың да қажеті жоқ достар. Ал қазір қамырды формаға құямыз. Мен диаметрі 20 см форманы қолдандым. Одан кейін қамырдың бетін тегістеп, форманы да мінеки осылайша 2-3 рет айналдырып аламыз. Және пирогты бірден 180 градус қызып тұрған пеште 30 минут пісіреміз. Сондықтан духовканы алдын ала қыздырып бастау керек. Пирог дайын. Осылай шпажкамен тексергенде ол құрғақ болып шығады. Пирог суығанша арнайы сироп дайындаймыз. Ол үшін ыдысқа 140 грамм су мен 100 грамм қант қосып отқа қоямыз. Және қант толық ерігенше баяу отта ұстап, арасында араластырып тұрамыз. Мінеки достар, қант толық еріді. Енді оттан алып, бір ас қасық какао қосып араластырамыз. Одан кейін бөлме температурасындағы 40 грамм сары майдан салып, ол ергенше тағы араластыру керек. Осымен сироп дайын достар. Пирогта суып үлгерді. Енді оны суши таяқшасымен мінеки осылайша тесіп шығамыз. Сироп кішкене суығаннан кейін оны пирогтың бетіне мінеки осылайша ақырын ғана бір келкі етіп құйып шығамыз. Енді пирогты шамамен 10-15 минутқа қойып, одан кейін формадан шығарамыз. Қараңыздаршы достар, қандай әдемі пирог, өте ерекше. Қазір оны кесіп ішін көреміз. Пирог сондай жұмсақ үлпілдек болып тұр. Қамыры ылғалды, яғни влажный, бір жесең тоқтау қиын екен. Міндетті түрде дайындап көріңіздер достар. Өте керемет рецепт, еш өкінбейсіздер. Сонымен қатар рецепт үшін лайк басып, комментарий қалдырып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоны қарағандарыңыз үшін көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болайық.